Медет мен осы компанияға алып келіп, көрсетіп, компанияның жағдайын бәрін түсіндіріп, бүкіл договормен таныстырып, мені шақырған Медетке үлкен рахмет. Көңіл күйім бүгін менің өте жақсы. Мен мынау осы үйді аларда 50%-ін салдым. Бұл компанияға мен қарадым и сразу сендім. Содан енді барлық жағдай жақсы, 50%-іміз салды. Қуанышымыз қойнымызға сыймай қуанып тұрмыз. Оның ішіндегі ең үлкен қуаныш — бұл сделканың мынау Рамадан айының ішіне аздап болса да кіргені. Бүгін Рамадан айының ертең соңғы күні. Алланың тілегімен, бәріміз Аллаға сүйенеміз, Алланың тілегімен Рамадан айының соңғы күніне іліксем де, жұма күніне ілігіп, осы Аллаға деген, бүкіл осы коллективке деген менің разылығым шексіз.